Қазір сайлау бөлімшелерінде экзитпол жүргізіліп жатыр. Яғни әлеуметтік саяси зерттеулер институтының өкілдері дауыс беріп шыққан азаматтардан олардың кімді таңдағандарын сұрайды. Оның нәтижесі тек сайлау аяқталған соң ғана белгілі болады. Зерттеу институтының қызметкерлері Қазақстан бойынша әрбір сайлау бөлімшесінде тұр. Қызметкерлер сайлау біткенше халықтың кімді таңдап жатқанынан хабардар ете алмайды. Біздер әрбір шыққан адамнан, дауыс берген адамнан кандидаттардың қай кандидатқа дауыс бердіңіз деген сұрақ қойылады. Сол арқылы біздер осы әлеуметтанулық өлшем жүргізіп жатырмыз.